Assalomu alaykum. Yaqin Mardaq Mirza aytdi. Men mana Yerdan Bek Mirzaning mana yaqindan beri əlaqətdik yerlərdə çıxıb neçə türlü oyuna nə gəlsə, son aytıb, oyuna nə gəlsə sonu yazıb yürgən mana Yerdan Bek Mirza alayıq jöndə bir iki ağız özümün bir azamatlıq fikrimdi aytıp getmekçimin. Yerdan Bek Mirza, sen ana Qusniyat Atabay, Qusniyat Atabay'ın cezdesin. Екеуін сен Америкаға жеткіземін деп отандардан қыруар ақша алып, оларды Дубайдан ары ұшырмай сол күнше ақшасын алып болған соң олардың өзінен сылтау іздеп сол жерде тастап оларды кеттің, ақшасын алдың. Не ақшасын бермейсің? Ақшасын сұрап артында келген кезде телефоныңды алмай телефоныңды да теңшеп тастағансың ба? Ал енді екіншісі Тілек Ниязбек. Тілек Ниязбекті де Америкаға алып келем деп жол ортадан ақшаларын алып, не алай жоқ не былай жоқ қылып жол ортадан оны да тастағансың, лақтырғансың. Тілек Ниязбек екі баласы бар, және бір Нұр Отан деген бір жігіт бар, төртеу. Олар енді өлместің тірілігін көріп жүр, әйтеуір әрең Америкаға жеткен. Ал және біреусі өзің баяғыдағы 10 жылдың алдында ма өзің жерлесің, Қазақстанға алып келем деп олардан еселеп ақша алып, Қазақстанға келем деп көшіріп әкелем деп оларды да сол ақшасын алып алып жұмысын істемей оларды да сол неше түрлі сылтау айтып ақ болды көп болды деп оларды да тастағансың. Ал жәнесі, және біреуі өзіңнің кіші әкең, кіші шешең, олардың өзінде компания солардың атында аштырып, өзің компанияны өзің жүргізіп, артына келген кезде бүткіл қарыз құрыз компанияның сол бәжісін анау мынаусын бірақтыла сол кіші әкең, кіші шешеңнің атында іліп кеткенсің. Не олардың қарыздарын да жаппағансың, және онымен қоса өзінің кіші әкең мен кіші шешеңнің мына баласының атында машина аласың, машинаны өзің мініп ағасың өзің. Сонымен машинаның кредиті бар, әйтеуір оларда пәлен миллион теңге қарыз болған, бірақ та саған хабарласқан, уақыт берген, сен бірақ та неше түрлі сылтауды айтып артына келгенде телефонды да алмай қоясың. Ал енді мен осы жерде Ерлан Бек Мырза, мен саған айтатын, бұл жерде сен біреуді алдап отырсың, біреуді бүткіл ақшаларын бермей зарлатып отырсың, қақсатып отырсың. Енді сен мына жерде Сержан алаяқ деп айтып отырсың. Сержан аға керісінше саған елдің ақшасын қайтарып бер, елге дұрыс болмайды, бұл тірлік дұрыс тірлік емес. Елдің ақшасын алдың ба, уағымен өзіне қайтар, мұндай қиянат жасама деп айтып отыр. Сонда кім алаяқ? Бұны 5 жастағы адамның алдына қойса да, баланың алдына қойса да айтып береді. Әрине мына Ерлан Бек Мырза алаяқ дейді, нағыз алаяқ екен дейді, басқа әңгіме жоқ. Ал енді сен алдында саған ескерту берді, осылардың ақшаларын бәрін қайтарып бер орнына деп, бірақ та сенің атыңды да атаған жоқ, тек қана ескерту ретінде айтты. Бірақ та сен оны қорыққан бұрын жұдырықтайды деп қайтарудың орнына сен мына Қазақстан ұлттық қауіпсіздік мекемесінің, ұлттық қауіпсіздік емес, ұлтқа қауіпті мекеменің агенті Ержан Тұрғынбайға сұхбат бердің. Ержан Тұрғынбайға сұхбат беріп өзіңнен өзің тұрып мына Сержан ағаны жамандап кеттің. Сен не үшін жамандап отырсың? Сен екі ағайдың алдында ғана Ерлан Бек Мырза, екі ағайдың алдында ғана сен мына Сержан ағадан үйренуге болады, Сержан ағаның бойында көптеген өзін өзі тәрбиелеп алған, бұның бойынан көптеген нәрселерді үйренуге болады, нағыз батыр деп өзің айтып отырған едің ғой. Бірдемде енді шығып бетіңді бұрып насқыңды жыртып енді мұндай сөйлеп отырсың ғой. Не үшін? Өткен саған елдің ақшасын қайтарып бер, алаяқтық қылма деп
aşçı айтқан үшін. Сол ғана басқа әңгіме жоқ. Сенің малдық деңгейіңнің осыншалықты дәрежеде төмен екендігін көруге болады. Малдарға чөп саласың, чөп салмасаң, сол мөңірей ма, сондай қылады. Айғайлай ма. Мысалы адамдарды да сол ғой. Сен сол мал болып отырсың ғой сол. Басқа ешқандай әңгіме жоқ. Саған алдыңа келіп, мысалы, бірдеңкені қоя сал, дүниені қоя сал. Ей, мына дүниені алма, мына ертікі деп ет сен. Мал секілсен. Маңырадың ба? Маңырап кеттің ғой сенде. Жейім деп, мен бұны шығармаймын деп. Сол секілді әңгіме. Сонда бұны халықтың бәрі көріп отыр. Сенің аузыңа келген сөйлеп, иттік тірлік жасап отырғанын халықтың барлығы біліп, көріп, көзі жетіп, сен айтқан сайын сені қарғап сілеп отыр. Басқа ештеме жоқ. Және бір нәрсені айтамын. Ал енді сен халқым, мына Сержан, Білашқа сенбеңдер. Олар алаяқтар, мына ата жұрттың мына белді мүшелері алаяқтар деген секілді әңгімен сен айтпа. Сен ондай айтатын, сен халыққа уәкілдік қылатын, сен ешкім де емессің. Сен оны айтатын халық деп аузыңа кіргізіп бүйтіп айтатындай да сенің стажың жоқ. Өйткені не? Сен өзіңнің алдыңа өзіңнің бір кішкентай ғана бір елді алдап арбап, елді қақсатып, кішкентай ғана бір экономикалық нәрседен шыға алмай жүрген адам сен халық деген халық деген атауды атаудың өзі саған үлкен бір дұрыс емес жағдай. Және бір нәрсе айтарым. Сен енді мына жерде айтып ана жерде де жазып қойсың ғой мына кімді Бекзат Масқанды. Лапшанды анау мынау деген секілді. Лапша бірнекелер, бір суреттер шығарып қойсын. Сен алдымен істе, сонымен көрін, сен алдыға шығып сөйтіп Алматыда жүріп көр. Қаншалықты қауіп қатер, қаншалықты ұлт түзін жолының, ұлт азаттық күресінің қаншалықты ауыр дәрежеде болатынын, оның өте бір қиынның қиын екендігін бұлай халық бәрі біледі, түсінеді. Ал енді сен есі басы сен білесің ба білмейсің ба білмеймін. Түсінесің ба нақ жүрегіңмен түсінесің ба түсінбейсің ба білмеймін. Ең жақсы Ерлан Бекмырза бұндай ұлт үшін ұлтқа басына күн туғанда жұмыс деген азаматтардың балағына жармаспа. Өзіңе үлкен сын. Оның өзі өзіңе дұрыс болмайды. Ұрпағың бар. Тасқа ойылып отырып жазасың. Нағыз ұлт сатқыны болып қаласың сол. Ана ұлт сатқындарының бір бұрышында қаласың. Сенің ойын стажың біраз төмен ғой, ол бір бұрышында жатасың сен. Біраз экономикалық нәстеге бола сен малдың деңгейіне түсіп ондай маңырама. Ал енді мен саған және де бір нәрсе айтарым. Сержан аға және де айтайын. Сержан аға айтты ма? Айтты. Айғайлады ма? Айғайлады. Әмілетпен істеді ма? Істеді. Бәрін қылды. Ауызбен де айтты, әмілетпен де істеді. Болды. Бітті. Мойында, мойында ма? Болды. Амалым жоқ. Оны бүтін халық біліп отыр, түсініп отыр. Ал енді маған айтып отырсың, сен кеше ғана шыққансың деп маған мен өзіңнің жекелігіңе сөйлегенді айтып отырсың. Дұрыс, мен кеше ғана шықтым. Кеше ғана Сержан лексикасын тыңдап немене қылдым. Мен шыққан кезде де бірақ бірдеңке істеп кеттім деп айта алмаймын. Іштеме де істегем жоқ. Мына Сержан аға мына ата жұрттың мына белді мүшелерінің жанында мен тырнақтай нәрсе істей алғам жоқ. Мен тек қана бұлардың жолының нағыз ақиқаттың жолының хақ жолының екенінің әділдіктің жолы екендігін соны білдім, түсіндім. Тек қана мен ілесушімін, қолдаушымын. Қаншалаған адамдардың саяси сауатын ашты, қаншалаған адамдарды былайша айтқанда саяси ағартты. Үлкен еңбегі бар.
Al endi bu yerde sen algı artına kirdin anau mınau degen әңгіме, sen bir kısım bir әңгімелерді айтып отырсың ғой. Biz bir Allah'a табынамыз. Адамға табынбаймыз, есіңде болсын. Allah қақтың жолын, Allah'ın ақиқаттың жолын бұл кісілерге беріп отыр ғой. Бұл кісілер өзінің соншылықты жүрегіне беріп отыр. Бұл кісілер көтер алатын біліп отыр. Бұл адамдар ата жұрттың белді мүшелері және де осы күресіп жатқан әділдік үшін де күресіп жатқан сержан ағалар барлығы осылар көтер алады деп Алла соларға сол кісілерге жүрегіне үлкен иман үлкен бір жүке үлкен бір сынбайтын берік рух соның бәрін беріп отыр. Алла беріп отыр. Ал енді мен бұларды көру үшінмін, беру үшінмін. Болды, соншалық бір сәуле бергенде Аллаға мың шүкір. Енді арғы қарай қалай жалғастырамыз, ақырын ұндап келеміз. Білмейтін нәрсе өте көп. Бірақ та Ерлан Бекмырза, мен сенден жақсы екенімді өзім қуанып отырмын. Сенден жақсы екен. Өткен сен не үшін? Сен малдың деңгейінде болып отырсың. Чөп болса алдыңда чөбің жеп тұрасың, чөпті жоқ болатын болса мөңірейсің. Сол секілді. Мен сенден біраз ғана жоғары екен. Ал енді сен айтыпсың, бірақ бизнесменмін, анау мынаумын деп, ой деп, бірақ бүтін жабыр бәрін көтерге бәрін бір нәрсемен айтыпсың. Бірақ ата жұртты тіреп тұрған адамды айтыпсың. Сен бизнесмен болсаң, маған не қылып жалып жүрсің Америкаға келген? Ақшаң қайда? Сен маған кірген кезде мен 10 күннің ақшасын алғам жоқ сені. Бірінші рет келген. Бірінші айын бірінен бастап есептеле берсін дедім. Әр айын бірінен бастап. Не үшін? Мен сені ата жұрттың мүшесі, ата жұрттың артқы себінде болса да жұмыс істеген адам деп мен сенен сол үшін де болды деп мен сенен ақшаң жоқ болса да мені үйге кіргіздім. Сен енді мысалы атақты бизнесмен болсаң өзің алдыңа тұра берсең болмас па еді? Сен әр сөзің өзіңе өзің қайшы ғой, өзіңе өзің қайшы. Қайдағы бизнесмен, қайдағы бизнесмен болсаң солай боласың ба? Өзіңді бір атақты бір бизнесмен қылып ұқсатып алыпсың. Мен саған айтайын, Ерлан Бекмырза, сен нағыз арсыз сатқын алаяқсың. Болды, сол ғана.